Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бүгін мына теңдеудің типін анықтаймыз. Олай болса, uxx-тің алдына коэффициент, ол бізге a11-ді береді. Яғни a11 тең 1-ге. Екінші, uxy-тің алдына коэффициент, ол 2a12-ге тең. Яғни біздің a12-міз сонда 2-ге тең. Және uy-тің алдына коэффициент, ол бізде a22-ні береді. Онда ол 5-ге тең. Олай болса, дискриминант табайық. Ол a12-нің квадраты минус a11 көбейту a22. Орнына қойып есептейік. Сонда 2-нің квадраты минус 1 көбейту 5. Яғни 4 минус 5 минус 1-ге тең. Дельтамыз 0-ден кіші. Онда оның типі эллипстік тип. Олай болса, бізге берілген теңдеудің типі эллипстік тип екен.